Бәріңе сәлем, мен жақында өзіме Алидан осындай гарнитура алдым. Бұл гарнитураны мен негізі ертерек алуым керек еді, бірақ мен алмадым. Және мен осы наушник үшін жестко өкініп қалдым, сонымен қатар мен осы наушникті алғаныма қуандым. Не айтқаным вроде түсініксіз, бірақ сендер кейінірек түсінесіңдер. Короче, видеода мен осы наушникті неге алғанымды, және именно осы наушникті алсаңдар сендерге неге 2 есе выгодно болатынын айтамын. Жейтін заттарыңды дайындап, видеоға лайк басып қойыңдар, себебі видео өте қызық болады. Ал біз видеоға кеттік, короче. Видеоны сразу предысториядан бастайық. Бұл история былай басталды. 2021-дің көктемінде мен осы компьютерді құрастырдым. Компьютерді мен сәтті құрастырған болатынмын. Және менде девайстардан мышка, клавиатура, наушник қана болды. Енді мен ноутбукта 3 жылдай отырғандықтан компьютерге колонка керек екенін ұмытып қалыппын. Себебі білесіңдер, ноутбукта встроенный звук болады, ал компьютерде болмайды. Сосын мен компьютерді қосам, бір нәрсе жетіспейтін сияқты болды. Конечно, бұл жерде звук. Менде телефонный наушниктардан тек ақ наушниктан басқа ештеңе болмады. Конечно, мен сол наушникті қолдана тұрдым пока что. Бірақ та бір-екі апта өткеннен кейін бұл наушник бұзылып қалды. Конечно, ол кезде менде компьютер құрастырып болғаннан кейін кішкене болсын ақша қалды. Ол кезде де сол ақшаға кәдімгідей нормальный гарнитура алуға болатын еді. Бірақ та мен тупойға ол ақшаны құртуға жалко болғандықтан мен наушник алмадым. Және де Алиэкспрестен Havit деген наушникті көрдім де соны аламын деп ойландым. Ол қазіргі менде тұрған гарнитура. Сосын мен базарға бара салып 1500 теңгелік арзан наушник ала салдым. Бұл наушник ұзақ уақытқа шыдайды деп ойламадым, бірақ ол 4-5 айға шыдады, респект. 4-5 айдан кейін мен сол наушникті алып колледжге барамын деп шештім. Бірақ менің байқағаным сол кезде ол наушниктің бір құлағы істемей тұрды. Және соның кесірінен мен 2-3 күнде CS:GO ойнамадым. Келесі күні тағы да колледжге наушникті апарамын деп шештім. Бірақ ол кезде уже 2 құлағы да тип-тиме істемей тұрды. Бірақ үйге келген кезде компьютерге қосқанда ол наушник вообще істемей қалды. Тупо просто ештеңе естілмейді. Мен оны тупо үзіп сосын мусорға лақтырдым да Алиэкспрестен Havit деген наушникті заказ бердім. Бағана видеоның басында айтқанымдай осы себептен наушникті ертерек алуым керек еді, бірақ мен алмадым. Осы үшін өкініп қалдым, себебі мен наушник келем дегенше 1 ай күттім. Как обычно, 1 ай күттім және де оны ұмытпадым. Бірақ та басқа товарларды мен негізі ұмытып кетуші едім. В общем, келесі күні ана 1500 теңгелік наушник үзілгеннен кейін мен ертең 500 теңгелік наушникті аламын деп шештім. Менің планым бойынша бұл наушник 1 ай шыдайды деген ойда болдым. Бірақ хер тебе, бұл жерде наушник сразу ертең күні істемей қалды. Міне былай болды. 500 теңгелік наушникті алғаннан кейін бірінші бір құлағы істемеді, екінші ертең күні вообще істемей қалды. Даже дауысын қандай екенін де білмеймін. В общем, мен оны да мусорға лақтырып жібердім. Сосын наушник келгенше 1 ай бойы мен осы қара наушник пен қолдандым. Бірақ мен бұл қара наушникті әлі де монтажға қолданамын. Неге екенін білгілерің келсе, онда видеоны до конца көріңдер. Короче, Havit Алиэкспрестен Қазақстанның почтасына келді. Мен оны алдым, енді посылканы қалай ашқанымды көрсетейін. Менің посылкам осындай серый пакетикта келді. Ішінде наушниктің коробкасынан басқа ештеңе жоқ. Қазпоштаны бәріміз білетіндей, олардың проблемасы біздің әдемі коробкаларымызды мыжып әкеледі. 1 жыл бұрын микрофон заказ бергенде де осындай болған. Короче, коробканың ішінде осындай инструкция мен наушник жатады. Наушникпен бірге микрофон және де переходник келеді. Кабельдің ұзындығы 1,7 метр, яғни почти 2 метр. Наушниктің разъемының типі 3,5 мини-джек, яғни ішінде менің микрофонымдағыдай звуковая карта жоқ. Естеріңе сала кетейін, менің микрофоным USB разъем болғандықтан оның ішіне звуковая карта бар. Ал бұл наушниктің дауысы енді көбінесе материнский платаға байланысты болады. Көп ютуберлердің айтуы бойынша Cloud Alpha-ның формасы өте удобный және де көбісінің басына келе береді. Havit-тің наушнигінің формасы көбінесе Cloud Alpha-ның формасына ұқсайды. Білмеймін неге екенін, бірақ та бұл наушник маған кішкене неудобный. Короче, либо маған басқа наушниктар келеді, либо бұл Cloud Alpha-ға точно ұқсамайды. В общем, көбінің айтуы бойынша бірақ Cloud Alpha-ға ұқсайды дейді. Cloud Alpha-ның аналогы деп есептей берейік. Наушниктің звугының качествосы өте жақсы. Бірақ та менің айтуым бойынша бұл наушник точно композиторлерге, битмейкерлерге келмейді. Яғни Slava Merlo бұл наушник үшін қатты қуанбайтын еді. Бірақ маңыздысы бұл ойынға өте жақсы наушник. Тіпті наушник арқылы сен врагтардың шақтарын алыстан естіп отырасың. Бұл жағынан айтатын болсақ, өте жақсы наушник. Айтпақшы, ұмытып бара жатырмын. Havit-тің бағасы 15 000 теңге тұрады. Бірақ та егер скидка ұстап алсаңдар, арзанға да алуға болады. Короче, біз темадан ауысып кеттік. Наушниктің амбушюрасын айтайын. Амбушюрасы, яғни мына губкасы өте жұмсақ. Амбушюраның жұмсақ болғаны наушниктің плюсын көрсетеді. Себебі менің ойымша жұмсақ амбушюралық наушниктар көбісіне ұнайды. Және де шумоподавлениесі бірінші орында. Егер де звукты 100-ге қойып наушникті шешетін болсаңдар, дауысы бүкіл жерге естіледі. Бірақ та наушникті киіп қалған кезде жан жақта тұрған адамдар сенің не тыңдап жатқаныңды естімей қалады. Бұл жағы да наушниктің плюсы.
Ал проводын айтсам, мен үшін сұранысымды қанағаттандырады. Себебі мен үшін 1,7 метр жетеді. Даже сендерге де жетеді деп ойлаймын. Енді бәріміз кездестіретін проблема болмайды. Яғни наушникпен орнымыздан тұрып қалған кезде бүкіл компьютер шашылмайтын болады. Енді минусына кетейік. Мен үшін Хавиттің минусы оның формасы. Білмеймін, мен өмірімде бірақ мынандай гарнитура наушникпен қолданып көрмеппін. Өзім әр кезде телефонный наушниктарды қолданғанмын. Сол себептен ба, әлде оның формасы шынымен де онша емес па, оны мен нақты білмеймін. Бірақ ол точно мен үшін минус. Себебі мен 2 сағаттан артық отыратын болсам, менің құлағым және бас жағым ауырады. Бірақ та маған көбісі сен осындай гарнитураға үйренбегендіктен осындай болады деп айтады. Оны болашақта көреміз. Ал қазір маған бұл минус. Айтпақшы, еще мен осы себептен телефонный наушниктарды әлі қолданамын. Өйткені мен монтажда 6-7 сағат жасаймын. 2 сағатта наушник құлағымда ауыртып үлгергендіктен 6-7 сағатқа точно шыдамайды. Ал микрофонын айтатын болсақ, дәл қазір сендер дауысын естіп тұрсыңдар. Дауысы өте қатты жақсы емес, бірақ ойынға болады. Ойында мысалы сендер Discordта сөйлескенмен және де CSGO, Dota сияқты ойындарды ойнауға өте жақсы микрофон. Удобность жағынан да егер де айтатын болсақ, наушникке микрофонды қосқан кезде де өте удобный. Және де мысалы сендер просто так музыка тыңдайтын болсаңдар, наушникті алып тастасаңдар да болады. Бұл осы наушниктің өте керемет плюсы. Өйткені кейбір наушниктерде ол жалғанып тұрады да адамға мешать етеді. Мен мысалы монтаждап жұмыс істеген кезде немесе басқа заттар істеген кезде маған мына микрофон керек емес. Музыка тыңдаған кезде точно керек болмайды. Сол ситуацияда мен просто аламын да микрофонды шығара саламын. Бұл өте керемет ыңғайлы плюсы. Микрофон осы 15 000 теңгелік наушникке достоин деп ойлаймын. Себебі сендер 15 000 теңгеге плюс микрофон и наушник аласыңдар. Ал кейбіреу ол 15 000-ға тек қана микрофонды алады. Үйті ол көп микрофондардың дауысы мына микрофонға жетпейтінін түсінесіңдер. Мен айтайын, мына жерден бұл микрофонды әлемдік микрофондардың арасында 1-ден 10-ға дейінгі шкалада тексеретін болсақ, мен бұған 5 деген балды беретін едім. Яғни мысалы 5-тен жоғары болатын болса, ол әншілерге, озвучка жасайтындарға арналған. Ал 5-тен төмен болатын болса, ол говно микрофондар. Ал бұл микрофон 10 мен 5-тің арасында тұр. Керісінше мен өзімнің Newbie деген микрофоныма баға беретін болсам, 7 деген балды беретін едім. Себебі ол да озвучка жасайтын әншілерге де арналмаған, бірақ ойынға да говно емес. Яғни былайша айтқанда орташадан жоғары. Короче, наушник өзінің бағасына топ, ал микрофонмен келгені ол өте керемет бонус. Ал енді видеоға вывод жасайтын болсақ, наушникті алуға болады ма, болмайды ма деген сұрақ қоюларың мүмкін. Егер де сендер геймер болатын болсаңдар, мен сендерге осы наушникті 100% алуға кеңес беремін. Сендерге айтайын, топовый варианттардың ішінде бұдан арзанын геймерлерге табу мүмкін емес. Общий наушникке вывод жасайтын болсақ, 2021-де, 2022-де оны точно алуға болады. Және осы наушниктің плюсы сендерге ойынға микрофон алудың керегі жоқ. Сондықтан да 15 000 теңгеге топовый вариант деп ойлаймын. Наушникке ссылка описанияда. Бұл видео шықпастан бұрын телеграмдағы подписчиктер қашан шығатынын бәрін біліп отыр. Сондықтан да мен сендерге телеграмға тіркелуді ұсынамын. Телеграмда превьюлар, спойлерлар бәрі шығып отырады. Және де менің пустой болса да инстаграмма тіркелулеріңді сұраймын. Екеуіне де ссылка описанияда. Осы видео ұнаса лайк басып каналға тіркеліп кетіңдер, комментарияға өздерің мнениелеріңді жазуды ұмытпаңдар. Ал видео аяқталды. Давайте, короче.